15 миллион қалдым ғой, примерно. 15 миллион, а? Yeah. Мен бір істі официальный бағам 2000 доллар. Жалпы, Zero киносы жалпы қанша касса жинады дейсіз? Ақты мен бір инвестордан 250 мың доллар алған. Ол 250 мың долларды қайтардық. Өзіміздің жасаған шығындарымыз шықпай қалды. Бұл қандай мықты продюсер болсын, қандай мықты режиссер болсын, бұл тақырыпқа келмейді. Басқа вариант жоқ. Не үшін бұл фильм бұлай болады? Бағлан Абдырайымов жігіттер квартетінен шығып кетті деген. Сау болыңыз, құрметті достар. Бір сәт жоқ болса, Бағлан Абдырайымовтың басқа вариант жоқ түсірілімін келкіз. Zero киносынан басталып, басқа вариант жоқ киносымен аяқталған Бағлан Абдырайымовтың киносын түсіргелі, яғни бір сәт жобасы мен эфирде құдай қылып бағыт өледі. Видеоның соңынан көріңіздер, каналға тіркеліңіздер. Бұл қазақи контент, елде жоқ контенттің бірі. Сол үшін сол модельді көруге лайықсыз. Кеттік. Бастамызды құтты болсын. Рахмет, рахмет. Бірінші Zero киносына бір көз жүгіртіп өтейік, себебі бізде каналымызда 180 мыңға тарта қаралым жинаған Zero киноңыз, түсіріліміңіз. Жалпы, Zero киносы жалпы қанша касса жинады дейсіз? Zero киносы жалпы 262 миллион теңге жинады. Одан кейін мақты мен бір инвестордан 250 мың доллар алған. Ол 250 мың долларды қайтардық. Енді қосымша өзіміздің жасаған шығындарымыз шықпай қалды. Яғни ол көп ойлайды енді ақша қаражат жағынан есептеген кезде ұтылды деп ойлайды. Жоқ, біз керісінше көп нәрсе бұл жерде ұттық. Неге десең, біріншіден абырой әкелді, екіншіден сенімділік әкелді, үшіншіден команда берді, төртіншіден кино әлеміне үлкен есікке жол ашып берді. Қадам бастыңыз. Иә. Zero киносында жалпы біз сізді бірінші түсіріп, әрмеңіз қолдадық расымен де. Көп қысымды естік мысалы. Жаңа себебі сеанстар алып тастады деген секілді. Жалпы соған тоқтап кетесіз бе? Қандай қысымдар болды? Мен шынымды айтсам, нақты кім екен бір зерттеп немесе бір өңілген жоқпын, өйткені ол белгілі нәрсе ғой, бұл үлкен бизнес, бұл кейбір кісілерге сондықтан кедергі келтіргеннен кейін ол үлкен бизнес негелер, ол сен кислородың қалай болса солай жабуға олардың қауқары құдіреті жетеді. Бірақ кинотеатрдан тоқтатқанменен де бәрібір кейін Кинопоискқа саттық. Кинопоискта топ 10-те тұрды, ол қанша бір айдай уақыт бірінші орында тұрды. Яғни Кинопоиск деген ол әлемдік киноларды, әлемдік деңгейдегі киноларды көрсетіп, сондықтан соның арасында біз бірінші орында тұрғаннан кейін біз өзіміздің мақсатымызды, ниетімізді, құмар ойын дұрыс емес екенін, харам екенін біз көрсеттік. Ол көрім деген адам Кинопоистан болсын. Әлде де көре алады. Жақсы. Zero киносы, Zero киносымен бірге сіз халыққа пайда бере алдым деп ойлайсыз ба? Мен бере алдым деп ойлаймын. Өйткені бұндай тақырыпты әлі ешкім көтермеген. Иә. Серьезный тақырып, салмақты тақырып. Салмақты тақырып, ол қандай мықты продюсер болсын, қандай мықты режиссер болсын, бұл тақырыпқа келмейді. Өйткені бұл касса бермейтін кинолардың бірі. Сондықтан бәрі шығыннан қорықты, шығынға батудан аяқ тартты деп ойлауға болатын шығар. Енді бірақ біз енді бұны әйтеуір Алланың қалауыменен біз бұны түсіріп елге бердік. Басқа вариант жоқ. Не үшін бұл фильм бұлай аталады? Бұл фильмнің аталатын себебі, өйткені адамдар, біз енді мен, сіз, көпшілік өмірде бір тығырыққа тіреліп қалған кезде шешу үшін сәттер болады, сол ситуациядан шығу сәттер болады. Сол кезде басқа вариант жоқ деп тек алдыға қарай жылжып отыратындай, тез-тез шешім қабылдайтындай сондай атау ғой бұл. Басқа вариант жоқсында ең қымбат актер? Білмеймін. Білмейсіз? Иә, оның актерлардың гонорарына кассасына араласқан жоқ, өйткені арнайы бухгалтерия жұмыс істейді деген сияқты. Так, тағы бір екі халық арасында қанқос сөздер жүр. Бағлан Абдырайымов жігіттер квартетінен шығып кетті деген. Жоқ, жоқ, ол өтірік әңгіме. Біз жігіттер тобымен до конца өлең айтамыз, до конца жүреміз. Себебі сондай сұрақтар қойып жүр, себебі кино саласын Бағлан Абдырайымов кетіп қалды, такой деп. Ондай жоқ, иә? Жоқ, бұл енді бұл да бір шығармашылықтың бір үлкені ғой бұл да. Тағы екінші сұрақ, халықтың сұрағы, Бағлан Абдырайымовтың әншіліктен басқа варианты жоқ па деген сұрақ қойылды. Кинодан басқа. Жоқ, неге, мен екі өнер білім орталығым бар, жұмыс істеп жатыр. Енді өзімнің ол жігіттермен шығармашылығым бар. Енді мынау қазір кино түсіретін командамыз бар, продакшнымыз бар. Сондықтан әйтеуір ақырындап осы өнердің айналасында қайнап жүрміз ғой. Бәке, қорқынышты ма жалпы осы басқа вариант жоқ, тура Zero секілді қайталайды деп? Себебі, қараңыз, себебі қазіргі таңда барлық студенттер бар демалыста, көп отпускта деген секілді. Қандай қорқыныш бар?
Енді қорқыныш болады ғой, мен баяғыдан бокс ашқан кезде, айқынмен бокс ашқан кезде бір олимпийский чемпион сияқты шыққам. Іштеңе ойланбай, қорықпай сөйтіп нокдаун алып қалған. Сол сияқты кейде уайымдамаған нәрседен қорқу керек деп ойлаймын. Енді мынау бұдан енді уайым басым, өйткені жаз мезгілі. Сосын бұл комедия жанры, білмеймін мен нәтижесін бір алдыр деп қалай болатын. Бір сөзбен басқа вариант жоқ киносына халықты шақырсаңыз. Енді шақырғанда біз жалпы жақсыны көретін, жақсыны көре білетін талғамы биік еліміз ғой, сондықтан шынымен жақсы кино болып жатса, ол ел жұрт айтады жақсы кино екен деп. Сол арқылы Сарафан радиомен жарнамамен кеп қалатын шығар деп ойлаймын. Жақсы, аке, сәттілік. Жақсы. Келіңіздер міндетті көріңіздер. Денсаулық аямасын ба? Шүкір Аллаға. Денсаулық қандай екен? Шүкір Аллаға, өздеріңіз қалай? Кішігірім шоу жасайық. Давай. Бірінші бізде Хамер болды. Үлкен. Иә. Жылы қай жылға және қаншаға алдыңыз? 2008 жылғы 15 миллион алдым ба, примерно. 15 миллион. Иә. Екіншісі? Екіншісі сондай бағада алдым. Ол қай аталады екінші деген? Трицикл. Аха. Слингшот. Аха. Иә, аман. Жалпы бірге оның бәрін жеріп істеп жатсың. Үш машина болды қазір. Иә, қайтадан гаражым нөлге түсті осы биыл, білесіздер. Қайтадан соны толтырып жатырмын, Құдай қаласа. Әр қазақтың үйінде қора-қора жылқылар болған. Бізде қазіргі заман жылқысы машина, сондықтан да жастарға кішігірім мотивация болсын, машина алып отырмын. Нұрке, қара, көптің көзіне жүрген, көкейде жүрген бір сұрақ. Нұрдәулет ененен Гусейннің көшірмесі емес деген сұрақ болады. Жоқ, Гусейннің көшірмесі емес. Неге? Өйткені Гусейннің көшірмесі емес. Әр жаққа барып, елдерді аралап, Москва болсын, шетелдерде болсын, әркімнің өзінің керек затын аламын. Ол жерде қызыл машина деген негізі байқасаңыздар шетелде де сонда бір гараждар бар, жұлдыздар бар. Енді Гусейнді көргенім рас, бірақ енді әркімнің керек жерін алдым, әр блогердің. Любой блогердің керек жерін аламын. Сіздің де бір керек жеріңізді алуым мүмкін. Не алып жатыр екен өзі? Иншаллах. Бұның жаңа патолог дейміз ғой, пигі. Қалай болады жалпы? Немен бітеді? Машинаның өзім арманым бар. Бугатти алғым келеді. Арманым орындалып қалар, тілекші болыңыздар. Және де екінші блогер саны бигі өзім айтқан уәделер бар ғой. 100 миллион доллар ақша табу, бүкіл социальный сетте 10 миллион подписчик жинау, клиника салу, үлкен қайырымдық үйлер салу, которые кеп тегін тұрып кететін студенттер. Сосын барып, тағы не? Көптеген нәрселер ғой, отбасылықтан бөлек қой енді жұмыс бойынша. Сол кезде ғана блогерлікті жайлай-жай азайту мүмкін. Кәсіпкер. Кәсіпкер өтемін әрине. Қазір Нұрдәулетнің жалпы табыс көзі қалай болып жатыр еді? Табыс көзі тек қана қазір менде үлкен рекламалар енді шығып жатыр маған. Құдайға шүкір, рахмет. Ал әзірге оған дейін рахметпен тек қана. Мысалы сізге мен сіздің мысалы осы социальный сетіңіз көмектесем, поддержка беремін, сіз маған рахмет ретінде ақшаңызды бересіздер. Шындық айтып отыр. Сіз мысалы сізге көмектесем, сіз маған рахмет ретінде өзіңіз қалаған затыңызды бересіз. Басында өзіңіз жұмыстың несіне қарай лайықты қылып бересіз. Жақсы, давайте бір сұрақ. Нұрдәулеттің бір историяда біз қанша рахмет айту керекпіз? Рахмет айту керекпіз, мен бір историяға официальный бағам 2000 доллар. Бірақ алып отқан әзірге ешкім жоқ. Неге қымбат па әлде? Әрине қымбат, қазақстан айтқанда. Иә, әрине. Мен әдейі қымбат болғанмын, өйткені неге біз қазақ тілді блогерлер арзан болуымыз керек. Тағы өзің көп айтатын дүнием, самолет аламын дейсіз ба? Құдай қаласа. Жалпы жоспарда қашан? Құдай қаласа жоспарда білмеймін мен, бірақ мен өзім как будто сенемін алған сияқты болып, бұйырса алып қалармыз. Сол кезде түсірсің ба? Міндетті түрде осы кезде бәкең бірінші келіп түспесе де самолет алған кезде яхта или самолет алғанда бірінші болады. Болды, молодец. Сізге де бұйырсын. Жақсы. Киноны көруге біршама жастар келген, жалпы себебі неге десеңіздер, қазіргі таңда жастардың басым көпшілігі қазір демалыста. Қазір көрейік қанша адам көрген, иә, жиналған. Жалпы толық айтсақ зал тол деп айта аламыз. Тура осы жерде Зеро киносында үлкен адам жиналған, дәл бүгінде үлкен касса, үлкен адам жиналған деп айта аламын.